Лауазымына қарамай қамалып жатқан шенеуніктер нөмірі бірінші тақырып бүгінде. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі алдағы екі айда 250 мың тұрғынның есігін қағып, жемқорлықтың жиіркенішті құбылыс екенін насихаттамақ. Мақсат әр азаматтың санасына жемқорлықтың жетесіз тұстарын жеткізу, дейді төраға. Оның бір мысалы ретінде Бәйтерек холдингіндегі былықты тілге тиек етті. Антикоррупционное образование. Узақ уақыт бойы ұлттық қор қаржысын ұрлап, үкіметке орасан зиян келдірген Бәйтерек қорының бұрынғы басшылары ақшорлауға қолайлы жағдай жасап алған. Корпоративтік кодекске сай, бір адам кәсіпкерлердің қайсы тендерге қатысуына қатысты шешім қабылдап, қаржы бөле алатын. Қоғамдық қадағалаудың әлсіздігінен осындай жағдайлар болды. Ешкімнің абыройы мен шеніне қарамау керек. Барлық сот отырысы мен тергеу барысында алынған дәлелдер қоғам назарында болуы тиіс. Мемлекеттік қызметкерлер қатарын кеміту керек. Бұны президент үкіметтің бірлескен отырысында қадап тапсырды. Қазір Қайрат Қожамжаров басқаратын агенттік пен президент әкімшілігі бірлесе ұсыныс дайындап жатыр. Ұсынысқа сай алдымен А корпусындағылар екшелет. Сондай-ақ жауапты хатшы, комитет төрағасы, әкімдіктегі аппарат жетекшісі секілді лауазымдар жойылуы мүмкін. Отырыста былыққа белшесінен батқан өңірлердің аты аталды. Значимость этой общенациональной цели. Ең көп жемқорлық құқық бұзушылық жасалған мемлекеттік қызметкерлердің Алматы, Шығыс Қазақстан, Маңғыстау, Қостанай және Жамбыл облыстарынан екені анықталды. Аталған өңірлердегі бақылау жұмысы күшейтіліп, тиісті қорытынды дайындалуда. Былтыр елімізде 3000-ға жуық тұлға жемқорлық бабы бойынша істі болған. Мемлекетке келген зардап 44 миллиард теңге. Қазынаға бұл қаржының 9 миллиардтан астамы қайтарылса, осыншама ақшаға шектеу қойылған. Агенттіктің қарапайым бұқараға айтар бірақ өтініші бар. Егер сіз коррупциялық қылмысқа куә болсаңыз, міндетті түрде тиісті органдарға хабарласуыңыз керек. Өткен жылдың өзінде 185 қазақстандыққа жемқорлықпен күрескені үшін үкіметтен 27 миллион теңге төленген. Жан Шымшидин, Бауыржан Қажақанов, Алматы телеарнасы, Астанадан.